терроризм Иә, неден туындайды, біздің Қазақстанда болған жаңағы биылғы оқиғалар бар, солар неден пайда болды? Негізі қазір көп осы қоғамды да мазалап жүрген мәселе, осы туралы бір нәрсе айтып кетсеңіз мүмкін. Осы жағдай оны Абай атамыз нақты түсіндіріп кеткенде, адам деген, адамдық деген жалпы тән мен жан. Адам бала кезде жан басқарады. Онсыз болмайды, бала онсыз өсе алмайды. Сөйте сөйте біз өсеміз, білімді боламыз. Иман бізді жан емес енді жын басқара бастайды. Негізі терроризм неден пайда болды? 8 жын бар. Бұл жындылық қой, айналып келгенде. Бізде 8 жын бар. Сол жын. Яғни жаңа террористтерде жын бар. Иә, жынды біз бәрімізде бар. Террористтер емес, бәрімізде бар. 8 жын бар. Сол жүректе 9-шы кісі болу керек. Яғни бұл кісіліктен пайда болады. Енді несін білем? Бұл ана жанында тұрған кішкентай нәрсе бар, бәрі өзім туысқандарымыз ғой. Ол бұрынғы сопылық, бүкін бұрынғы әулиенің бір тармағы шығар. Бұрынғы соны ол соны іздейді. Мына жанның ахуалын. Жаңа айтып отқан мына зікірді іздейді да. Алланың сол кіргісі келеді сол дүниені. Сөйтеді де ол енді біреу айтады, қолың шошайтып отсаң бір керемет болады дейді. Қарасаң қолын шошайтып отқанда бір сезімге бөленеді. Жалаң аяқ барсаң дейді, сен бір керемет боласың дейді. Сөйте сөйте әрқайсы бөліп бөліп кетеді да. Енді одан кейін ол басқарудан қалады да. Не болса кәдімгі мына не болса соған сене береді. Біз қазақстанда иланғыш халықпыз. Қазіргі оны ақылды қазыққа байлау дейді. Өткенде айттым ғой, пілді бала кезінен бір қазыққа байлап үйіп ұрып соғып соған оны жұламай соған үйретсе, ертең оны оннан 100 есе қазықты жұлатын күші әлі болса да, ана өртеніп жатса да ол ана қазық жұлмай тұра береді. Біз қазір сондай дәреге. Сосын енді ананы не істейді енді? Сен дейді сол ана жандық ахуалды сезіну үшін сен өлуің керек дейді өзіңді өзің. Ана пәленді өлтірсең, пәленді өлтірсең дейді. Сөйтеді шахид болсаң болды деп. Осының бәрін жәннатқа барасың. Осының бәрін енді айтады, бұның біз заңмен тыямыз дейді. Заңмен тыйып жаңағы біз соттаймыз, тіптен ату жазасына береді. Тіптен олар оған қуанады, қайта онан көбейе береді. Біз оны сол арқылы біз заңмен тыйымды көбейтіп аламыз да. Бұның бір ақ жолы бар. Бір ақ жол. Осы айналып келгенде ата әруағы да мінекей тазармай қалған. Енді осының қазір керегі бар, ертең ешкім өзіне кепілдік бере алмайды. Мысалы ел билеуші осы заң шығарып жатқандар, осы парламентте болып жатқандар ертең соның баласын ана жынды кіргізетіне. Ертең сол айтып жүрген қазір анау терроризм, анау өйтті, мынау бүйтті жаман деген, кімді жамандасаң ол сені соны іздеп келеді да мінекей. Біз осылай өзімізге өзіміз қазақты қырудың бір әдісі ғой, бұл тәсілі ғой. Біз соған қақпанға түсіп қалып отырмыз ғой. Бұның бір ақ нәрсесі бар да, қазір керек жоқ, олар серіктесін шеріктесін жүре берсін. Жалпы халықты зират болса, біз мына қазақтың несін тазартамыз. Көрдіңіз бе? Ауру дейді. Ауру. Иә, енді жүректен жүрекке бұрын. Яғни адамның ауырысы болады. Яғни халықтың ауырысы, мемлекеттің ауырысы. Енді қараңыз осында. Осында мына ақсақалдар деген жаңа тақырыпқа тағы қайтадан кетті. Бізде ең мысы мына философтарымыз бар, басқа әндеріміз бар. Бір 100 шақты ғана ақсақал шықса деймін да. Мына сөзіне жүректен жүрек. Сол 100-ден ол қан 1000-ға беріледі да, мына иман деген. Біз иманды жүректен жүрекке беруді үйренуіміз керек та. Егер де мен мысалы осыны меңгерсем, мен жалғызған тек өзім ұрпақтарыма, ең өзім туысқандарым емес қой. Маған айт, 9 кісіге жалғандың деді. Яғни бір 9 кісіге мендегі жинаған ақпараттарым не? Осындай біз бұнда ақпараттық соғыс болады. Бұл ақпараттық соғыс қандай болу керек? Метафизикалық тұрғыда болу керек. Біз қазір осыны құрбандықпен тазарта бастасақ, мысалы жарты жылдың ішінде, енді жарты жылдың ішінде көп нәрсе түзеле бастайды, халық көзі жетеді. Бір жыл, екі жылдың ішінде біз терроризм деген мүлде ұмытатын халық боламыз да. Сосын әлемге бізден үйренетін болады. Оның бір ақ тәсілі бар жаңағыдай. Осын бәрін қоюымыз керек та, біз ата дәстүрімізді бірінші қолға алуымыз керек. Болды. Құрбандық салу, құрбандық қаныменен, ол мысалы мен сол жаңа құрбандығым жалғыз емес қой. Біз мына өзіміздің анау тұрған шерік болып атын адамдарға енетін сол мына жындар әлемін біз тазартамыз. Керегін аламыз, тазартуымыз керек. Ана жүктердің бәрін алуымыз керек. Ал егер болмайтын болса, ертең мына Қытайдан қазір мынан да бізге ақпарат келді, аруақтар жауап тұр дейді. Қытайдан бірге ғана өткісі келеді. Бәрі қазақ құсы болады. Орыстар, христиандардың аруақтары қазақ болғысы келіп жатыр. Бірақ оның бәрін жауып тұр. Мына жағымызда біз енді аралдың тұстары жауып тұр. Көрдің бе, біз Алла бізді қорғап тұр да, егер де олардың бәрін ашыратын болса, біз қазақ шамалы ғана жоқ болып кетеміз да. Сондықтан бізде не? Біз керінше біз Қытайдың өзін меңгеруімізге болады нәсілдік тұрғыда. Ол үшін не істеуіміз керек? Біз осы бәріміз өзіміз жеті атамызды түгендеуге кірісу керек та. Ең дұрысы. Оның ең оңай жолы, сен оған әуелі саған намаз оқудың қажеті жоқ. Намаз сен өзің еріктіріп өзің іздеуің керек жанның ахуалымен.
Бізде қазір айтамыз ана, мақта-мақта баланда сезімге тығып жібереміз, сен намаз оқысаң болды, бұдан артық нәрсе жоқ, пәленді қайта-қайта оқысын дейді, ол соғасын. Қалай, түсінбедім, намаз оқу қажет жоқ. Жоқ, намаз қазір ана өзі тазармаған, іші ласынды, өзі ішінден оған намаз оқытқаннан кейін, ол кез келген жындылық топқа жалғанып кетеді. Ол сенің сен масқабыңда тұрмайды енді ол. Яғни бірінші тазарып алу керек. Бірінші ақталып алу керек. Күнәдан ақталу керек. Бірінші адам өз жасына қарай амал құру керек. Яғни намаз оқыса да адам тазармай ма? Жоқ, намазды ерікті тек қана бойың сыртың ғана тазарады. Ішің тазарта алмайсың. Сен намазбен жүрегің тазарта алмайсың. Сен намазбен мына ақыл ошақтарында тұрған ана құрттар, адам өзі құрттап кетті. Қазір көрсең, жаңағы қыздарымыз бар, сасыпат құрттап кетті, ығжағында тұра алмайсың. Сен олардың бәрін ешқашан намазбен тұрмайсың. Киім кигізгеннің өзінде оны 10 жыл жүру керек та, ана сасып шіріп. Киіммен қымтап қойғанның өзінде де. Сонысын не істеу керек оны? Жаңағыдай су көздерін өткізу керек. Енді қараңыз. Жеті қалада бізге келді, бұлақ асылу керек, су көзі асылу керек. Ем шипа. Яғни сіз аян алдыңыз. Аян алғанда мен біреу нақты астана. Картадан алдыңыз ба? Мен соның хикметі мен Алматыда бір бұлақ тұр, оны күтіп тұр. Екінші мына Астанада ашуымыз керек, бірақ кім аштырады бізге? Біз қазір мына сайтқа осыны рахмет қайда, сендер өздерің қаражаттарымен осындай не өзің. Ал енді біз қазір отырмыз, ол тіптен мына кітабымыздың өзін айтамыз. Елбасына рахмет, мына рұқсат бергізіп қойғанда, әйтпесе менің сайтым баяғыда жауып тастайтын еді. Бізде сондай бір үйренгенімізде заң шықса болды, заң Құдайдан бек тұру керек деген. Енді қазаққа деген билік беріп шашал десе басалады. Сол ғой, сосын көрсетіп отыр ғой, бас жоқ дейді. Ылғи мына елбасылар отырған 9 адамды бас бар екен. Қаншама қазір осы АБГ группа қылып не қылады, соның ішінде 9 адамды басы бар дейді. Қалғанымызда бас жоқ. Енді көшеде қарасаң, бәрі бассыз, өйткені басыңды күтпегеннен кейін. Анау шашын жайып жүргендерді көрсетеді, ана көздер пайда болып кететін шаштың арасында. Ана шайтан айналып кетеді екен. Көрдіңіз бе? Қазір осының бәрін енді бұл метафизикалық тұрғыда ғой. Енді қазір бұны сөз жүзінде айтқанмен, ертең ол қай қасіретке ұшырайды. Олардың бәрі тағдырларын ажырап жатыр. Осылардың бәрі енді бәріміз ертең бізге айтып жатыр, осындай шаштың түсетін қотыр, таз аурулар пайда болады дейді. Ал ол кездерде барып қолға алған не пайда болды? Заң шығарып жүгіріп. Бұл жалпы жаңағы алғы сөз болуы мүмкін бе енді? Ал жалпы бұнда дінде, бұнда қорытынды деген сөз жоқ. Біз қазір әшейін тек осы тақырып, осы бүгінгі тек қана бір слап сипа өте шықты. Барлық нәрсені менің бір өзімнің өмірлік ұстанымымда бір қандай еш нәрсені мына қолмен көріп, мына көзбен көріп, қолмен ұстап, соның амалын көрмей жалпы сенудің қажеті жоқ та бұл. Ол міне халықтың арасында жүрсің ғой көп нәрсені. Біз енді мен мына жазғандардың бәрін мына екінің бірі, иә оның тіптен жүздің бірі де оқып түсіне алмайды да. Ол енді қиын, әлі оның да уақыты келеді. Менің жазып жатқан жоқ, маған жаздырып жатқаны. Ал енді өздерің сияқты шамалда болса осы мына рухани оянып жатқандар көп. Енді солардың арасында сұрақтар көп қазір болған. Негізі сұрақтар жинап. Құрметті көрермендер, егер де сұрақтарыңыз болса, астағы жазылып тұрған телефонға хабарласуға сізге бола ма? Болады. Онда мен телефоныңызды жазып қояйын. Егер де сұрақтарыңыз туып отса, хабарласып, өзіңізге жауап алуға болады. Рахмет онда. Рахмет, сау болыңыз.